Сәуірдің 12-сінен 13-іне қараған түн және бүгінгі күн солтүстік қазақстандықтардың жадында ұзақ сақталары айдан анық. Қаншама күш жұмсалды, алайда табиғаттың мінезіне қарсы тұра алмадық. Көпшілікке жақсы мәлім, Петропавлдың оңтүстік батыс және солтүстік батыс бөлігін су басты. Өкінішке қарай тасқынның деңгейі сағат сайын көтеріліп жатыр. Тесінше осы аудандардың тұрғындары алдын ала және бүгін шұғыл түрде эвакуацияланды. Қауіпсіз жерге көшірілгендердің бір тобы нөмірі 2-ші Смағұл Сәдуақасұлы атындағы орта мектепке орналастырылды. Бұл жерде 30-дан астам Заречный кентінің тұрғындары бар. Олармен кешқұрым аймақ басшысы Ғауез Нұрмұхамбетов тілдесті. Есть поручение главы государства, все нажитое имущество. Мемлекет басшысы тапсырма берді. Сол тапсырма аясында үйлерінен айырылған зардап шеккен тұрғындарға көмектесеміз. Мен бұған тікелей жауаптымын. Тасқыннан кейін арнайы комиссия құрылады, есеп жасалады. Сіздерге қолдау танытамыз. Үй салу жайы да қарастырылатын болады. Осы жердегі тұрғындарды және жалпы петропавлдықтарды ауыз суға қатысты мәселе қатты алаңдатып отырғаны белгілі. Өкінішке қарай жағдай мәз емес. Тұрғындармен тілдесу барысында аймақ басшысы мән жайды баяндап берді. Вот сейчас станция осталась вот островком. Сіздер мен біздер ауыз су алып отырған станцияның жан жағын су басты. Мұз кесектері электр бағаналарын шырпыша қиратып жатыр. Бүгін қаланы тіршілік көзімен қамтудың екінші нұсқасына көштік. Тиісті зерттеулер жүргізілді. Барлығы талапқа сай келеді. Қазір үйлерге біртіндеп су беріліп жатыр. Өкінішке қарай тасқынға қатысты болжам көңіл көншітпейді. Тұрғындармен тілдесу барысында аймақ басшысы Ғауез Нұрмұхамбетов Петропавлға қарай үлкен көлемдегі су келе жатқанын мәлімдеді. Байболат Бектемірұлы, Александр Янсен, МТРК.